Есіл ауданында жан түршіктірерлік оқиға тіркелді. Кеше күндіз Явлинкада жер үй жанып, өртті сөндіру барысында 53 жастағы иесінің мәйіті табылады. Бүгін полиция департаментінің баспасөз қызметі марқұмның ұлы ұсталғандығын хабарлады. 30 жастағы ер адам Ресейде тұрған шешесіне қонаққа келіпті, ол анасын өлтіріп, үйге от қойған. Оның шешесін не себепті және қалай өлтіргені тергеу барысында анықталады. Өрттен кейін мәйіті өз үйінен табылған Есіл ауданының Явлинка ауылының тұрғынын өлтіргені үшін полиция 30 жасар ер адамды анықтап ұстады. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу жалғасып жатыр. Жағдайлар анықталуда.